Сондағы мына шөптесімге қарап, бұл не дерсіз? Бұл сіздің ағзаңызға пайдасын тигізетін, яғни сіздер пайдаланылып жүрген фитошайлар құрамындағы болатын өсімдіктер. Мұның ағзаға пайдасы, зияны қандай? Біз бүгінгі денсаулық хабарында осы тақырыпты қаузайтын боламыз. Амансыздар ма, ардақты әлеумет, біздің хабар тікелей эфирде. Байланыс телефонымыз 53-94-72. Тақырыпқа орай, бүгін біз студиямызға оңтүстік Қазақстан мемлекеттік фармацевтика академиясының бір қатар білікті мамандарын, химия ғылымдарының кандидаттарын, магистр, аға оқытушыларды студиямызға шақыртып отырмыз. Патсаев Анапия Қаныбегұлы, химия ғылымдарының докторы, профессор. Алиханова Халия, химия ғылымдарының докторы, профессор. Камал Кутербаев, аға ғылыми қызметкер. Серікбаева Тойгүл, аға оқытушы. Бұхарбаева Айымторы, аға оқытушы. Студиямызға қош келдіңіздер. Анапия Қаныбегұлы, жаңа көрсеткенімізде, біздің алдымызда көптеген өте пайдалы өсімдіктердің түрлері тұр. Жалпы бұл өсімдіктердің өзі оңтүстікте соншалықты бай өлке, табиғи өсімдіктер өте көп өседі. Осы жұмыстардың барысын, қай кезден бастап жұмыс істеуді бастадыңыздар? Әңгімеміз осыдан бастайықшы. 2007 году присоединили к кафедре химии фармакогнозию. С тех пор наша кафедра объединенная фармакогнозией и химией. Сначала где-то с 2008 года мы начали исследование лекарственных растений, которые произрастают в регионе Южного Казахстана. При этом было обращено большое внимание на дикорастущие лекарственные растения. В 2013 году, на базе этих исследований, с учетом того, что у нас появились определенные результаты, была создана лаборатория лекарственных растений, которая изучает лекарственные растения, дикорастущие, нефармакопийные, произрастающие в Южном Казахстане. Сейчас порядка 30 растений исследуются преподавателями и научными сотрудниками лаборатории лекарственных растений вот нашей кафедры. Нужно сказать, что лекарственные растения в Казахстане очень широко распространены. Но, к сожалению, сырьем для получения лекарств на данный момент они практически не являются. Выпускаемые сейчас лекарства в Казахстане производятся на основе сырья, которое привозят из-за рубежа. Задачей нашей кафедры, нашей лаборатории, фармацевтической академии, мы считаем, это является внедрение местного растительного сырья в фармацевтическую промышленность с целью получения из них местных лекарственных средств. И у нас есть на данный момент уже порядка 20 растений, из которых некоторые из них показали, вещества, выделенные из них, показали различные фармакологические активности. В частности, у нас есть данные по противораковой, антиоксидантной, противовоспалительной, противоязвенной, ранозаживляющей. Оның бәрін қазір біз талқылайтын боламыз. Анапия мырзаның айтқаны сөзімізге дәлел болсын. Мұна шөптердің барлығы, көріп отырсыздар, қымбатты телекөрермендер, біздің оңтүстік Қазақстан облысында өседі. Мұның құпиясын енді сұрап білейік. Бұл нақты неге пайдалы? Ашып берсеңіз, ары қарап жалғастырайық. Осының барлығын себебі біздің уақытымыз бар жоғы жарты сағат, сондықтан үлгермей қалуымыз әбден мүмкін. Мысалға бұл астрагал, лисовидный деген өсімдік, түркіше таспа деп айтылады қазақ тілінде. Бұл астрагал түрінің өте көп Қазақстанда өсетін түрі, 140-тан астам түрі бар Қазақстанда, дүние бойынша 2000-нан астам түрі бар.
астрагалдын. А жалпы айтканда, дүйнө жүзү боюнча казыр өтө көп зерттөөлөр жүргүзүлүп жатат астрагалдын курамындагы биологиялык белсенди кошулуштар да өтө терең зерттелип жатат. Себеби булар өтө кең айкымда биологиялык белсенділікке ие. Жүрөккө пайдалы. Яғни бұл жүрекке пайдалы. Жүрекке гипохолестеринемиялық қасиеттері бар. Өт қалтаның ауруларында қолданады, халық медицинасында осылай. Енді мен қызық сұрайын деп отырғаным. Кез келген адам ең бірінші бізде шөп шайларды жиі пайдаланады. Сіздердің сөздеріңізге қарап отырып, әр қайсының өзіндік бір ерекшеліктері бар. Және бұны дұрыс пайдаланбаған жағдайда ағзаға кері әсер болуы мүмкін деген менде ой келіп отыр, иә? Дұрыс па сол? Иә, дұрыс. Толықтырсаңыздар. Себебі әрбір өсімдіктің құрамында әртүрлі химиялық қосылыстар бар. Бұлар алкалоидтар болуы мүмкін, терпеноидтар, стероидтар болуы мүмкін, флавоноидтар болуы мүмкін. Олардың әрқайсысы өзіне тән қасиеттері бар, әсер көрсетеді организмге. И соған байланысты кейбір ауруларда қолдануы да мүмкін, кейбір ауруларда қолдануға болмайды. Олы қасиетке ие болуы мүмкін кейбіреулер. Оны білу керек. Білу керек, иә, составын білу керек. Және де осы кейбір осы эфирлі майлар дейді, немесе флавоноидтар айтып отырғанда, сексит терпендер, ол заттардың бірге қолданған кезде екеуі бір-бірінің әсерін баяулап тастайды, сонда әсер бермей қалуы да мүмкін. Сондықтан оларды міндетті түрде осы білгір мамандардың арқасында ғана шай екен ғой деп ішкенге болмайды екен. Соны дәрігерлердің... Әсіресе осы аштық пен емдеу орталығына барсаңыз, ол жерде енді дәрігерлері береді. Бірақ сол жақта үйреніп келген дүниені үйінде пайдаланатындар бар. Ары қарап жалғастырып, үнемі сол шайды ішіп жүру керек, немесе жаңа қан қысымын түсіруге пайдалы, жаңа айтылған шөптің өзінің жүрекке қандай пайдасы бар екен. Бірақ оны да асқындыртып алатын, немесе кері басқа да ауруларды тудыртып жіберетін қасиеттерін біле бермейміз. Әрине барлық дәрі ол у, ал әрбір у дәрі деген парацельсін айтқан сөзі бар, соны ұмытпауымыз керек. Бұл қазіргі таңда өзіңізде білесіз, бұрын қысыраның кезінде дәріханалардан өсімдіктен ешқандай тіпті рамашқының өзін табу қиын еді. Қазіргі таңда дәріханаға кірсеңіз, бірінші сөрелерде дәрілік өсімдіктер, қазір тіпті базарға барсаңыз да қатар мен тұрған дәрілік шөптер сатып тұрғандар. Олар да сол емдік қасиеті бар, зияны жоқ деп оғымға келеді. Ал бірақ медицинада ол жалпы қосымша әсері аз дегенменен, мысалы жаңа өзіміздің зерттеп отырған объектінің біреуі, нысанның аққорайды айтатын болсақ, оның құрамындағы кумариндер деген зат, ол түсік тастайды. Және мынау күн сәулесінен теріде қарайтатын қасиеті бар. Сол қасиетін білмей, оның раққа қарсы қасиеті бар екенін анықтап отырмыз. Соны естіген әдебиеттерден көрген жалпы қауым емдік қасиеті күшті екен деп алып ішуі мүмкін де. Сөзіңіз аузыңызда бізге хабарласқан алғашқы көрменіміз бар, қабылдап үлгерейік. Саламатсыз ба? Сіз эфирдесіз, сұрағыңызды қоя берсеңіз болады. Мына фитошай мен үш күн болды мен қолданғаныма. Менің кері әсері бұның тек мынау ішті қатты айдауы болып жатыр да, бірақ мынау өт жолдарын дұрыс жүргізіп жатыр қазір. Мен үш күн төсекте жатып барып осыны ішіп едім, осылай жағдайға келіп жатыр да, бірақ іш айдауы қалай болды, көп кетіп жатыр да. Қандай шөп дәрін пайдаланып жатсыз сіз? Аты қандай? Фитошай. Фитошайдың қай түрі? Қай түрі болған? Өт айдауға арналған ба? Өт бауыр айдау деген жазылып тұр ғой. Түсінікті ғой. Рахмет. Кім досың? Әрі көптеген фитошайдың әсіресе асқазан өт жолдарында қолданатындарда үш жүргізетін қасиеті бар өсімдіктер міндетті түрде қосылады. Өйткені ол асқазанды тазалайды, әрі жағымсыз болған жағдайлар, шылақтарды айдап өтеді деп. Сондықтан оны ішкен кезінде ескеру керек, құрамында қандай
өсімдіктер бар екендігін. Мысалы, жаңа айтып өткенде ішіргізетін әсері күшті сана болуы мүмкін оның құрамында өсімдіктен. Сонда жағдайда ескеру керек. Айым Төрешентайқызы, жалпы қазіргі таңда студенттерді баулып отырсыздар, иә? Бұл тақырыпты басқа зерттеу аймақтарына қайда шығасыздар? Бізде оңтүстік Қазақстан облысы өзіңіз айтып кеткенде өте өсімдіктерге өте бай өңір. Сондықтан да біз қазір осы Буралдайға өзімізде Қасқасуда лагеріміз бар, Қасқасуға барып келеміз. Сосын Сайрам өгеммен бізде қауымдас бірге жұмыс жасаймыз, солармен договорымыз бар. Сол жерлерге барып, осы өзімізге қажетті шөптердің барлығын жинап алып келеміз. Сол студенттермен бірге өзіміздің оқытушылармен бірге өзіміз басқарып бірге именно не гүлдеген уақытысында барамыз. Сол кезде терлеп, сол кезде жинап алып келеміз де, соларды кептіріп, ары қарай зерттейміз. Хәлі Бахадырқызы, бұл жаңа сіздер зерттеумен айналысып, барлығын анықтап енді біттіңіздер, иә? Осы өсімдіктердің барлығын ары қарап, өнімге шығару үшін шикізат ретінде біздегі химфарм зауыты бар, фиточай шығаратын. Бір арнайы сонда мекемелерге жіберіп, өздеріңіздің зерттеу талдамалық жұмыстарыңызды ұсынып, бірлесе жұмыс атқаратын кездеріңіз бар ма? Сонда жұмыстар көп па қазір? Иә, біздің ең бірінші мақсатымыз сол болашақтағы осы ең біріншіден өзімізді басқарып отырған мінекей Анапия Қанбекұлының мақсаты да осы біздің зертханалық лабораториямыз бар үлкен. Сол бақытымыз да сол. Біріншіден осы халықтық медицинада қолданылатын өте көптеген бізде шөптер бар. Соны сол халықтық медицинада қолданылатын шөптердің барлығын біз медицинада тексеріп, сол медициналық химиялық құрамдарын тексеріп, олардың биологиялық қасиеттерін тексерсек дейміз. Соның бәрін тексеріп бүгінгі таңда әсіресе осы төрт өсімдігіміз бар. Қазіргі таңда оны атында айтып шекте қоймасақ та болады деп ойлаймын. Бір-екі жылдың көлемінде өздеріңізді естіп қаларсыздар. Ондай болса мақсатымыз осы дәрілердің ішіндегі оның құрамындағы не дейді? Ешқандай адамға токсикологиялық қасиеті жоқ деген уытылығы жоқ деген нелерді қабылдап бүгінгі таңда алып отырмыз. Одан ары қарай содан біз жаңағы сбор, шай, осылардың барлығын брикеттер дайындап, осы экстрактар дайындап, солардың барлығын жаңағы бірге осы сана менен бірге жұмыс істейміз. Яғни өнімге беріп отырасыздар, иә? Енді береміз деген берген жоқпыз әлі де болса. Енді береміз деген. Бұған дейін сонда әлі өткізген жоқсыздар ма? Анықтаған шөптеріңізді, өсімдіктеріңізді? Анықтаған шөбіміздің барлығы өзіміздің қолымызда қазіргі таңда. Бізге хабарласқан тағы да көрермен бар. Қабылдап үлгерейік. Амансыз ба? Сіз эфирде сұрақ қоя берсеңіз болады. Көрермен, біз сізді тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Тездетсеңіз, сұрағыңызды қойсаңыз. Менің сіздерге айтайын деген мен жасым 66 деп. Мен мына бауырға растаровшаны ішем де, менің енді айтайын деп отқаным сол ғой жаңағы. Қазақстанның мен растаровшасын ішем, ол бір кебек сияқты. Ал енді Россияның растаровшасын алсаң, майда он сияқты. Соны айтайын деп едім, сондай жағдайға бізде Қазақстанда дермен жоқ па, келтіре алмайтындай. Содан кейін екінші айтатыным менің, мынау қазір елдің бәрін неғып атқаны, мынау тәнши дегеннің несі мықты деп атыр, сол рас па өтірік па, осы туралы бір ауыз сөз сұрайын деп едім. Орынды. Сіздер енді осы жерде қаншама адам отырсыздар ғой, денсаулыққа, сақтауға жайынан, соны мен білгім келеді. Рахмет, сұрағыңыз өте орынды, қазір мамандар жауап береді сізге. Қайсымыз жауап береміз? Тойгүл.
Біріншіден жаңа ұсақтығы жөнінде айтайын десем, бізде әрбір өсімдікке белгілі нормалар, норматив дейміз, стандарттар. Барлық өсімдіктер сол стандартқа сәйкес ұнтақталып, ұсақталып жіберіледі. Оның ұсақталу дәрежесіне сәйкес дайындалады. Ал енді осы Қазақстанда диірмен жоқ па деген сөзге келетін болсам, онда бізде бар. Өйткені бізде үлкен мына химфарм заводтың тарихы ол өте үлкен екенін бәріңіз де білетін шығарсыздар. Сонымен қатар қазіргі таңда фитозир де бар бізде. Тікелей осы өсімдіктердің қанша бүкіл қазақстандық қамтамасыз етіп отырған зерде. Ол ұсақтығы жаңа айтқанда норма. Нормаға сәйкес болу керек. Және оның ұсақтығы кейде адам ағзасына қалай сіңетініне, оның құрамдағы биологиялық белсенді заттардың бөлініп шығуына байланыстығы тікелей әсер етеді. Ал енді мына тәншіге келетін болсам, әрине енді ол әр фирма өзін дәрісін мақтайды. Мен ол туралы өз басым пайдаланып көрген жоқпын. Сондықтан оған қандай да бір кер әсері бар деген сөзді айтықым келмейді. Бірақ өзіміздің Қазақстанда өсіп жатқан өсімдіктің өз ағзамызға тигізер қасиеті мол. Өйткені біздің ағзамыз өзіміздің ішіп отырған суымызға, өзіміздің жеп отырған тамағымызға, өзіміз пайдаланып отырған өсімдігімізге байланысты. Оның үстіне мына өсімдіктер өсетін жеріне байланысты құрамдағы заттар да әртүрлі болып келеді. Бір өсімдік бізде өсетін құрамда улы зат бар болса, тағы тура сол өсімдіктің өзі басқа жерде өскен кезінде оның ешқандай улы қасиетінің ізі де болмайды. Сонда оның улы қасиетінің өзі қандай да бір қасиет, емдік қасиет көрсететін болса, демек ол басқа жерде өсіп тұрған өсімдіктің оның демек ешқандай әсері болмайды деген сөз. Сонымен қатар жаңада тағы да қайталап айтам, әр жердің топырағы суына үйренген жердің өзінің өсімдігі, өзінің және табиғатына байланысты жерімізге. Иә, бізге хабарласқан көрмен бар. Саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз. Айта беріңіз, айта беріңіз, айта беріңіз. Біз сіз тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба тағы да. Саламатсыз ба. Мен сізге қоятын бір сұрағым бар. Қант диабетіне қандай шөп дәрімен емдеуге болады? Қант диабетіне? Қант диабеті. Түсінікті. Соны қандай шөп? Мына жерде шөптердің арасында бар ма? Үлгісінде бар ма сол қант диабетіне сәйкес келетін? Қант диабеті, өздеріңіз білесіздер, құрамында қанты көп мөлшерде болған көтерілетін мәселе. Сондықтан бұл өсімдіктердің құрамында көбіне бұл қант диабетіне қарсы қолданатын қазір таңда өте көп. Оның атын қазір тікелей мына өсімдікті пайдалан деп айта алмаймыз. Оны жеке дәрігердің ұсынысыменен пайдаланған жөн. Өйткені оны өсімдіктің құрамында мысалы Қытайда бір ғалым бір өсімдіктің бойынан 150 зат бөліп алып Нобель премиясын, жүлдесін алып отыр. Не сол 150 зат 150 түрлі әсер етеді деген сөз ол. Сондықтан мен айтарым, кеңесте бірінші тікелей емдеуші дәрігерменен келісіп алып, оның құрамын оқып, сосын барып емделген жөн деп санаймын. Өте орында. Анапия Қаныбекұлы, бізде тағы бір түсінік бар, иә? Дәріден қарағанда шөп дәрілердің пайдасы, немесе ағзаға, асқазанға қорытқан кезде ауыртпалығы болмайды, салмағы түспейді деген түсінік бар. Одан кейін дәріні сумен жұтқаннан көрі, шөппен демдеп ішкен өте пайдалы дейді. Әсер ету құрамы қандай болады бұл екеуінің? Здесь айырмашылық бар ма? Есть такой момент, который надо обратить внимание. Дело в том, что современная медицина последние где-то 30-40 лет повернулась лицом к природе. Именно лекарственные средства, получаемые из лекарственных растений, из природ, то есть природные органические соединения, они оказались более эффективными и, самое главное, не имеют практически побочного эффекта. Вот выделяемые нами вещества из растений, на настоящий момент, я уже могу уверенно сказать, мы имеем такой факт. Фармакологи не находят токсичности. Ни хронической, ни острой.
То есть, если правильно пользоваться соответствующими лекарственными растениями при определенных болезнях, то, как правило, эти лекарственные растения дают только положительный эффект. И практически не может быть случаев, например, отравления или побочных эффектов. Поэтому современная медицина, современная фармация и вот исследователи, занимающиеся получением новых лекарственных средств, сейчас в большинстве своем исследуют и стараются получить лекарства на основе природных органических соединений. И в основном эти лекарственные соединения получают из лекарственных растений. А вот генофонд Казахстана, особенно Южного Казахстана, он очень богат лекарственными растениями. Но, к сожалению, на данный момент лекарственные растения Южного Казахстана и Казахстана в целом практически очень мало используются. И поэтому наша лаборатория, наша кафедра, наша фармацевтическая академия, она обращает большое внимание, и мы сейчас все исследования ставим с конечной целью, что на местном растительном сырье получить местные лекарственные средства, которые мы хотим внедрить в фармацевтическую промышленность и, соответственно, в медицинскую практику Казахстана. Енді шөпшайды пайдаланған кезде көбінде тұрақты түрде іше беруге болады дегенде бір пікір қалыптасқан. Мәселен ки, бүйрек, бауырға арналған шөпшайлар бізде жиі қолданылатын. Өт айдауға жаңа біздің көрерменіміз хабарласқандай. Жалпы бұларды қолдану уақыты, мерзімі қандай болу керек? Тұрақты түрде жыл бойына пайдалануға бола ма деген секілді сұрақ туындайды. Жыл бойына пайдалануға болады, бірақ әр нәрсенің өзінің дозасы бар деп айтады. Өсімдікті, бір өсімдікпенен емделуді жалпы әдебиеттерде ғалымдар дәлелдеген бір ай ішіп, одан кейін оны тоқтатып, басқа сол секілді әсері бар екінші өсімдікке көшкен дұрыс. Және яғни ауыстырып отыру керек, ауыстырып отыру керек. Сонан кейін қолданған кезінде оның құрамындағы затты, мысалы, тәбет ашатындар ащы болып келеді. Оны асқазан сөлі жоғары болған жағдайда қолдануға болмайды. Мысалы, осында тұрған мың жапырақ өсімдігі, оның қабынуға қарсы әсері бар. Біздің жалпы осы оңтүстікте кеңінен өсетін, оның құрамындағы ащы заттар асқазанда тітіркендіреді. Сондықтан егер оны тек қабынуға қарсы ретінде пайдаланса, онда тамақтан кейін пайдаланған дұрыс. Негізі тамақтан кейін болған. Аш қарында асқазан тітіркендіреді. Сонан кейін, мысалы, шай шөп дейміз, шай қурай шөбі деп айтады. Бұл өсімдіктің құрамындағы заттар, әсіресе ультракүлгін сәулесі көп мөлшерде түсетін ерте көктемгі кезінде пайдаланса, денен қарайтады. Міне, оны да ескерген жөн. Сондықтан бұл өсімдіктен құрамында болатын болса, ол өсімдікті шілте жапырақты шай қорай. Өзіміздің осы оңтүстікте кеңінен өсетін өсімдік. Бұның өте қасиеті көп, панацея деп айтып жатады барлық емге деп, өйткені құрамындағы қасиеті көп мөлшерде асқарынға да, қабынуға да қарсы пайдаланып жатады. Міне, соны пайдаланған кезінде, көрермен қауымдарға айтарым, демек, денеңізде қара дақтар пайда болмау үшін, оны пайдаланған кезінде күн сәулесі аз түсетін кез болады, өзі күзде, жазда пайдаланған дұрыс. Ертек көктемде пайдаланса, онда денен қорғап жүру керек. Міне, осындай. Яғни, оның да өзінің ережесін сақтай білу керек дейсіз ғой. Қандай да болмасын, өсімдік пайдаланғанды міндетті түрде оның дозасын, мөлшерін қай уақытта қолдану керектігін ескерген жөн. Одан кейін бізде тағы да жиі пайдаланатын бұл крапива өсімдігі. Мұны да кішкентай сәбиге шайдың орнына пайдаланып ішеміз. Ол не дейді, қан қысым, бас сүйекте қан қысымын реттейді, немесе басқа да бір иммунитетті қалыптастырады, күшейтеді дейді, тұмауға қарсы бейімділігі болады дейді. Қаншалықты рас? Қалақай дейміз ғой крапиваны. Қалақайдың құрамында К витамині деген бар. К витамині ол қан тоқтататын қасиеті бар. Қанды қойылтады. Сондықтан жас балаларға бермеген дұрыс деп есептеймін. Негізі бермеген дұрыс. Өйткені қанды қойылатады ол. Оны көбіне қан кету ауруларында пайдаланған дұрыс, және басқа өсімдіктердің құрамыменен бірге.
Өте, өте тамаша. Себебі біздің көрмендердің көпшілігі ажырата алмайды. Қарапайым күнде алады, барлығы қазір қол жетімді ғой. Пайдалана береді. Оны нары қарап, Камал Жамалұлы, толықтырып өтсеңіз, осы тұрған біздің алдымызда қаншама өсімдіктің түрі бар. Шетелден келетіндерін де сіздер зерттейсіздер ме? Шетелден келетіндерді негізі біздер зерттемейміз. Ал Қазақстанның басқа облыстарында өсетіндерін лабораторияда енгізіп көрдіңіздер ма зерттеп? Жоқ, негізгі біздердің лабораториямыздың мақсаты осы оңтүстік Қазақстанда өсетін, зерттелмеген осы кезге дейін халық медицинасында қолданатын дәрілік шөптерді зерттеу мақсат. Сол зерттеліп жатқан өсімдіктер негізінде халық үшін арзан қолжетімді препараттар жасау негізгі мақсатымыз. Дәрілік препараттар жасау. Дәрігерлердің тағы да бір қарсы айтатыны бар, бұл шөптен гөрі халықтық емді олай пайдалануға болмайды. Одан да нақты өзінің бір белгілі дәрісін ішкен дұрыс деген көз қарасты да танытып жатады. Дұрыс, бірақ енді халық медицинаның тәжірибесі негізінде біздер оны ғылыми жақтан зерттейміз, құрамын зерттейміз, құрамында қандай қосылыстар, биологиялық белсенді қосылыстар бар, оны өсімдік құрамынан, өсімдіктен әртүрлі экстрактер алып, оны фармакологиялық, биологиялық қасиеттерін зерттеп, одан кейін барып препаратқа шығарамыз. Халия ханым, Айымтөр ханым, тағы да қосымша айтатын, жаңа айтып отырық қой, бүйрекке басқаға ұзағынан ішіп пайдаланса, қандай кері әсері болатындарын барлығы не? Басқа да, біздің хабарым соңына тайып қалды, біздің көрермендер білуі тиіс, тағы бір ерекше, қандай шөптер және қандай жағдайды сақтану керек? Енді бұл жерде... Мысалға соқтаған уақытта, біз көбінде жаңаға тамағымыз ісінгенде, тұмауға шөптерді булап, арнайы сондай нелер жасап жатамыз, Енді біздің қазір зерттеліп жатқандарымыз әлі медициналық практикаға әлі енгізген жоқпыз. Бұны тек қана бастамасы бізде. Біз тек қана біздің ғана лаборатория емес, Италиядағы ғалымдармен бірлесе отырып зерттеп жатырмыз. Біз ол жаққа фармакологиялық әсерлерін барлығын олар бізге іске қарсы әсерлерін тексеріп беріп жатыр. Россияда Пятигорск қаласымен тағы ғалымдармен бірлесе отырып антиоксидантный жаңағы қасиеттерін анықтап отырмыз. Енді қазір біздің өзіміздің зерттеп отырған шөптердің мынаусы былай қолданыңыздар деп айта алмаймыз. Ал қазіргі қолданып жатқандар енді ол уже фармакопейный дейді бізде, уже зерттеліп аптекаларда сатылып жатылады. Енді оған дәрігер мамандар өздері береді. Енді халықтан келе жатқан шөп, танымал шөптер ол, түймедақ. Жиі пайдаланамыз. Мұның құрамы қандай болады? Мұның зияндығы жоқ па? Әсіресе сәбилерге де пайдаландырып жатады. Жаңа ғана өзіңіздің бір сөзіңізді айтып кеттіңіз. Халықтық медицина ол дәрігерде медицинада қолданыла ма деп. Біздің ата-бабамыздың өзі сол халықтық медицинада кезінде. Сонымен ақ өздерін өздері емдеп алған ғой. Ал енді біз дәл қазір сол халықтық медицинаны ғана қолданып келе жатқан жоқпыз. Сол кездегі рецепттер бар ғой. Соларды алып, сол өсімдіктердің ішіндегі химиялық қасиеттерімен, олардың биологиялық қасиеттерін тексеріп келе жатырмыз бірге. Сонымен бірге бұл шөптік дәрілердің пайдасын да айта кету керек. Түрлі химиялық дәрілер өзімізде фармацевт болғандықтан білеміз, оның ішінде қандай қосылатын қосымша заттар болатын, сондықтан олар бір органға әрине оң әсер беріп отырады, екінші жағынан керек әсер тиіп отырады. Ал мынау шөптік дәрілерді алатын болсақ, оның әсері басым емес, аздау болып келеді. Сондықтан біз бүгінгі таңда осы шөптік дәрілермен емдегенді өзімізде сол үшін зерттеп отырғанымыз да соның арқасында. Ал енді шөппен емделу керек екен деп, таңның атысы, күннің батысы олай алып емде беруге де болмайды. Әрбір осы көрермендерге айтатынымыз, жаңа фитошайлардың сыртында жазылу тұр.
ішінде қай уақытта қандай шөппен бірге ішуге болмайды, соның барлығын қарап отырып, сол уақытында сол дәрілермен қосымша пайдаланбайтындар да болуы мүмкін ғой. Әрине, ол да болады. Сондықтан бәрі жазылып тұрады, инструкциясын оқу керек, содан кейін ғана қолданған жөн деп, абзал деп есептейміз біз. Рахмет. Бір ғана хабарда бұл өсімдіктердің түпкілікті қасиетін, қандай ауруларға пайдасын тигізетінін ашып беру мүмкін емес. Алдағы уақыттарда біз әрі қарап тереңдей түсетін боламыз. Бүгінгі студиямызға келіп, көптеген ақпаратпен көрермендерді сусындатқандарыңыз үшін сіздерге алғыс білдірем. Рахмет. Ал қымбатты телекөрермен, бүгінгі денсаулық хабарында шөп шайлардың сіздің ағзаңызға қаншалықты әсер ететінін білген боларсыздар. Кәделеріңізге жарасын. Келесі эфирде кездескенше аман болыңыздар, ауырмаңыздар.